Соңғы үш жылда жемқорлық үшін 2,5 мыңнан астам лауазымды шенеунік істі болған. Осы уақыт аралығында 17 миллиард теңге көлеміндегі мемлекет шығыны өндірілген. Бұл көрсеткіштерді елбасы өзінің кезекті жолдауында атап өткен болатын. Облысымыздағы іргелі спорт мектебінде өткен жиында сөз алған мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Оңтүстік Қазақстан облыстық департаментінің бас маманы Жазира Әлжанова жемқорлыққа қатысты істердің ешқашан ескірмейтінін ескертті. Алдын алу жұмыстар деген оған не кіреді? Қазір мемлекеттің саясаты алдын алу жұмыстарын жүргізу. Жазалау ол ең соңғы саты дейді. Жазадан әр адам ешкім кете алмайды дейді. Бүгін болмаса ертең, ертең болмаса арғыны. Ол адам қылмыскер болатын болса, ол түбі жазаланады. Бірақтан бүкіл біз халқымызды жазалау мақсат емес. Если теріс жолға түскен адам болатын болса, соны өзгерту, оң дұрыс жолға қою. Төртінші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері тақырыбындағы жолдауда еліміздің даму жоспары айқындалған. Спорт мектебінің ұжымы елбасы көрсеткен 10 басымдықтың 9-ші жемқорлықпен күрес және заңның үстемдігіне баса тоқталды. Спорт мектебінің директоры Ермек Дәрменов елбасы межелеген 30 елдің қатарына қосылу үшін жемқорлықты жеңу қажеттілігін айтады. Елбасымыз айтпақшы, 30 дамыған елдің қатарына қосылу үшін сол жерде тек қана әлеуметтік және экономикалық тұрғыда даму емес, біз бірінші мынау жемқорлықта күрес саласын өте көңіл бөлуіміз керек. Біз себебі өркениетті дамыған елдердің барлығы бірінші жұмысы мынау жемқорлық індеттен айырылу мәселесі. Себебі бізге тоқырау жасайтын, біздің жұмысымызды артқа тартатын ол жемқорлық. Футболдан облыстық спорт мектебі 176 қызметкері бар іргелі білім ошағы мектеп үшін 2017 жыл жемісті болған. Өйткені жас ерекшеліктеріне байланысты 6 чемпионаттың 3 Қазақстан біріншілігінің жеңімпазы атанып отыр. Қасым Хабибуллаұлы, Дастан Авдиев, Нар Ньюс.